Башарфлерыңыз мұбарек осын, қаметлі достлар, сіз заманны сейретесіңіз. Бүгін майсының 27-сі салы, шымділік бөлеміз олар аққында. Яны құф мевсімінде Қырым мектеплерінде екі смен олажақ. Қырым татар милли меджлес ел басшысы вязалары Қазанға ел алдылар. Русия, Украина еле газ бойынша мұзакерелеріні девам етеджек. Қырым татар милли меджлес ел басшысы вязалары Қазанға ел алдылар. Түневін Қазандаги Кремльде милли меджлесінің рейсі Рифат Чубаров, оның муавина Ахтем Чейгоз, Қырым баш Назир муавин Элинур Исламов, Бахчисарай район Девлет мемориетінің ел басшысы Илми Умеров, Татарстан президенті Рустам Миниханов іле көріштілер. Қырым делегелері татарларының бүтін дүния конгресіні зиярет етіп, 2018 сенесіне қадар ішбірлік хақында анлашманы имзаладылар. Весіқат тіл мединет инкишафы, конференциялар кечірілуі, екі тарафлама зеретлер әтілуіні козде тұта. Бұнен бірабер Қырымда Татарстан балаларының ратлығы ве Қырым татар геншілерінің Татарстанда тасил алу көбі меселлер де айрыжа бақылды. Яңа оқу мевсімінде Қырым мектеплерінде екі смен олажақ. Эса себеп бірінші сынып тәлебелерінің чоқлығыдыр. Юқары сынып тәлебелері есе келеджек елдан башлап жума ертесі күніде оқыжақлар. Бұ ақта Тоневан Ахмеджит Шер Шурасы Тасилі дересінің ел басшысы Татьяна Сухина білдірді. Украин гимназиясы ақында сөз юрсеткенде Сухина шуны білдірді ке, тәлебелерінің 86% рус тілінде оқуларыны девам етмеге истеклеріні білдірділер. Бұндан себеп әм рус тілі, әм де украин тілінде білгі берілежек. Оның айтқанына көре, яңы оқу елінден башлап, орта мектеп тәлебелері 5-ба системасына кечеджеклер. Заканчивается учебный год 2013-2014, у нас заканчивает выпускников в этом году 2644 учащихся, которые получат документы уже об окончании учебного года, документы образца Российской Федерации и 49 человек, которые будут поступать на материковую Украину. Это ребята, которые зарегистрировались и будут сдавать внешнее независимое оценивание на территории Украины, получат аттестаты украинского образца. Қырымның Ислам Терек районында Джиниби Қырым каналы янында 10 яшлы оғланчықның жесеті тапылды. Қырым бойынша Русия Тетқат комитеті дересінің мадбуат қызметі берген мәліматқа көре, оғланны Иличево көйі янында таптылар. Сонки мәліматларға көре, оғлан майыс 23-де достларынен берабер каналда ялда еді. Бала су астына кетмеге башлағанда оны құртарып оламадылар. Ал азырда Тетқат ішлері девам етмекте. Үйінден башлап, Қырым 30 Русия елі шәрінен ава бойынша бағлы олажақ. Әр күнлік авиарейслерінің сайысы 3-30-ға қадар артажақтар. Бұны Минтранс башы Максим Соколов білдірді. Оның сөзлеріне бинайын, шымдыден Қырымға авиабилетлерінің тарифлері ұджузлашты. Месал үшін Москвадан Ахмеджитке бармақ үшін 4000 рублені төлемек керек олажақтар. Үйінің бірінден әсе авиарейслер Ахмеджит, Тюмень, Нижний Новгород, Санкт-Петербург, Ведегер, Юнилиш. Лерде юридиклер. Украина Меркизей Саляв комиссиясы да 6% электрон протоколларына қабыл етмеді. Сонки мәліматларға көре, комиссия 94,1% протоколларына тешкірді. Жедвелде көстергішлер дәңішме сыздыр, яне Петр Порошенко үшін 54,45%, Юлия Тимошенко 12,88%, Олег Ляшко үшін 8,38% релер берілді. Донецкте әжеле ярдым машинасына атеж ашылды. Бұны Донец Девлет мемориетінің мадбуат қызметі білдіре. Ал ұзырдай сейкімлерінің вазияты қында бір-де-бір мәлімат білдірілмей. Бұндан да ғайры қастаханелерге 15 инсан ағыр яралар іле түшкені білдіріле. Русия, Украина еле газ бойынша мұзакерелеріні девам етмеге азыр. Егерде девлет 2,5 миллиард доллар борджына өдесе. Бұны Русия энергетика назері Александр Новак 3 тарафлы мұзакерелерден сон білдірді. Европа темсілджісі Гюнтер Эйтингер есе 2 мемлекет үшін мескер анашманың мүмлігіні қайдетті. Невбеттеке Корошуф есе жұма күні өткерілмек керектір. Ich glaube, dass eine Einigung
Менің фықырым жемыза керелер от кереле біле, ләкен эпосы іштіракчілерінің істегі іле. Мы готовы со своей стороны при поступлении платежей на этой неделе до пятницы продолжить переговоры по определению цены на будущие поставки газа украинской стороне. Мы будем рассматривать эти предложения, которые сегодня здесь прозвучали. Но, конечно, мы не слышали четкого предложения со стороны, с российской стороны. Поэтому я считаю, что сегодня, к сожалению, не достигнуто конкретных договоренностей, но есть возможность, я думаю, что такие консультации будут продолжены. Если мы не договоримся, то, естественно, изменения контракта будут произведены путем принятия решений в Стокгольмском арбитраже. Құрметті телесерджілеріміз, бүгін яйнымыз соңына келді. Мен сіздермен ярынға қадар сауықлашам. Көрішмек үзіре.